Сау болыңыздар ма? Пән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Номері 8-ші дәріс тақырыбы. Сілтілік коллоидты материалдарды өсіру технологиясы. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Кирополос әдісі, 2-ші Стокбарген әдісі, 3-ші кристалдардың тазалық дәрежесін зерттеу. Сілтілік коллоидты кристалдарда иондық байланыс орналады. Сондықтан оларды жиі иондық кристалдар деп те атайды. Олар теріс зарядталған коллоид иондары, X- аниондары мен оң зарядталған сілті металдар иондарының M+ катиондары тұйықталған электронды бұлттарынан тұрады. Және оларды M+ X- немесе A1, P7 құрылымды кристалдар деп атайды. Қалыпты жағдайларда литий, натрий, калий және рубидий галогендері жағы центрленген кубтық торға, бұл жерде натрий хлор типті, ал цезий галогендері көлемі центрленген кубтық, бұл жерде цезий хлор типті торға ие. Иондық кристалдардағы ион аралық әрекеттесуде кулондық күштердің ролі үлкен. Иондар бір-біріне электрон қабықшалары беттесетіндей жақындаған кезде кванттық механикалық шектеумен түсіндірілетін тебілу күштері пайда болады. Тебілу күштері кулондық және поляризациялық тартылу күштеріне кедергі жасайды. Ал бұл өз кезегінде ион аралық арақашықтықтардың белгілі бір тепе-теңдікте болуына негіз болады. Шар моделінің негізінде аниондар мен катиондардың классикалық радиустары анықталды. Бірақ соңғы жылдары аниондар мен катиондар бірде электрондық тығыздық беретін аниондық және катиондық түйіндер мен нүктелер арасындағы арақашықтықтарға сәйкес келетін физикалық иондық радиустарда ескеріледі. Сілтілі коллоидты кристалдардағы ақауларды шартты түрде радиацияға дейінгі және радиациялық деп екі категорияға бөліп қарастыруға болады. Радиацияға дейінгі ақауларға қоспалар, вакансиялар, дислокациялар және кристалды өсіру барысында болатын ақаулар жатады. Ал радиациялық ақауларға иондалған сәулелену әрекетінен пайда болған құрылымдық ақаулар жатады. Сілтілі коллоидты кристалдардың құрылымындағы аса жоғары тазалық өзіндік электронды қозуларды және пайда болу себебін қарастырмай-ақ, өздік және қоспалық радиациялық ақауларды зерттеуге талап етіледі. Қоспалары және вакансиялар концентрациясы аса төмен кристалдарды өсіру және тазартуға арналған әмбебап әдіс жоқ. Сілтілі коллоидты кристалдар балқымар арқылы өсірудің ең кең таралған әдістерінің бірі ол кирополос әдісі және Стокбаргерс әдісі. Кирополос әдісі бойынша сілтілі коллоидты тұз балқытпасына қатты салқындатылған балқытпаның құрамымен бірдей затравкалық кристалл батырлады. Балқытпамен әсерлескеннен кейін затравкалық кристалды біртіндеп көтерген кезде оның бетінде жаңа кристалдық қабаттар өсе бастайды. Өсірілетін кристалдың көлденең қимасын салқындатуды басқару арқылы өзгертуге болады. Осылайша эксперименталды түрде оптикалық өндіріске қажет үлкен өлшемді
сілтілік аллоидты, монокристалдарды өсіруге қол жеткізілді. Кераполос әдісінің басты артықшылығы кристалдың қабырғаларымен жанасуынсыз өсірілетінде. Ал бұл өз кезегінде жоғары құрылымды үлгілерді алуға мүмкіндік береді. Бірақ кераполос әдісінің классикалық нұсқасында кристалдар ауада өсіріледі. Сондықтан бұл кристалдың атмосферадағы молекулалық иондарымен ластануына әкеледі. Мысалы, торда галоген иондарын ығыстыратын OH иондары. Қазіргі кезде бұл кемшіліктің алдына алынып, кристалл ауамен жанаспайтында етіп, гелийлі атмосферада өсіріледі. Бұл әдісті ойлап таппастан бұрын сілтілі галоидты тұз арнайы конус тәрізді ұшы бар кварцтық вакуумды ампулада балқытылатын Стокбаргер әдісі кеңінен қолданылған. Ампуланы температураның қатаң градиенті бар ыстық диафрагма арқылы өткізгенде ампуланың конустық ұшында балқу процесі басталады. Және осы зонадан өткен сайын балқыма кристалданады. Атмосфералық ауамен байланыс болмағандықтан, бұл әдіс OH иондары және басқа да молекулалық иондары жоқ таза кристалл алуға мүмкіндік береді. Алайда Стокбаргер әдісі арқылы өсірілген кристалдар құрылымы кераполос әдісі арқылы өсірілген кристалдар құрылымынан әлде қайда нашар. Осыдан шығатыны, кристалды өсірместен бұрын оны тек қана оттегі құрамдас қоспалар мен OH иондарының ғана емес, басқа да сілтілі жер және поливалентті қоспалардан тазарту керек. Осындай тазартудың ең көп ұсынылатын жолы ол балқыма. Балқыма кристалл фазалар арасындағы қоспалардың бір келкі орналасуына негізделген зоналық балқыма әдісі. Кристалдағы қоспа мен балқыма концентрациясының қатынасына тең кристалдану коэффициенті бірге тең болмаған жағдайда ғана сілтілі галоидты кристалдарды эффективті тазартуға болады. Так. Зоналық балқыма әдісінің мәні мынада. Ұзындығы L кесек бойымен, ұзындығы L балқымалы зона орналастырады. К кіші бір болғандықтан, қоспалар зона орналастырған бағытта қозғалады. Және балқымадағы қоспалар концентрациясы кристалдағы қоспалар концентрациясына қарағанда арта түседі. Зоналық балқыма әдісі кристалдану коэффициенті бірден төмен кристалдарды қоспалардан тазартуға қолайлы болып келеді. Есептеулер катинг 0,2 жағдайында 10 зонадан өткен кристалл 3 ретке дейін қоспаларды бөліп алуға болады. Ал зонадан өткізу санын 10-нан көп рет қайталаса, 6 ретке дейін тазарту мүмкіндігі бар. Сілтілі жер металдары үшін оттегі құрамдас қоспалары бар сілтілі металдар кристалдану коэффициенті 0,19-дан 0,12 аралығында болса, бұларға зоналық балқыма әдісін қолдану арқылы жоғары сапалы таза кристалл алуға болады. Осылайша, зоналық балқыма әдісі жер сілтілі және поливалентті қоспалар концентрациясы төмен сілтілі галоидты кристалдарды алуға мүмкіндік береді. Бірақ жоғарыда аталған шарттардан да қолайлы жағдайлар жасалса да сілтілі галоидты кристалдардағы гомол катиондар мен аниондардан бір реттен артық тазартуға болмайды. Осыған байланысты калий хлор кристаллы катион гомологтарымен қоса натрий, рубидий, цезий аниондардан да
бром, йод тазартылып отырады. Сондықтан таза сілтілгалоидты кристалл зоналық балқыма әдісі арқылы алу үшін оның негізін гамолықты қоспалардан тазарту керек. Сілтілгалоидты шикізатты гамолық қоспаларынан айыру үшін оларды балқыған күйде негізгі зат құрамына кіретін газ дәрізді галоидпен өңдеу ұсынылады. Мысалы, калий хлор балқымасындағы бром қоспасы мен газ дәрізді хлор арасындағы негізгі реакция не келесідей болып көрсетіліп тұр. Мұны реакцияға назар аударып қарап алыңыздар. Бұл жағдайда бром ионының хлор ионына ығысуы және калий-хлор балқымасынан бромның газ күйінде шығарылуы жүзеге асады. Эстонияның Тарту университетінің физика институтында Гинген жетекшілігімен жоғарыда аталған кезеңдерді қамтитын сілтілгалоидты кристалдарды өсіру және тазартудың кешенді әдістемесі дайындалды. Шикізатты оттегі құрамдас қоспалар мен OH иондарынан айыру, шикізатты гамол қоспаларынан тазарту бірнеше реттік зоналық балқыма әдісі арқылы вакуумде поливалентті металдардан тазарту және сол ампулада соңғы зонадан өткен кезде келесі өсірулер немесе керапулос әдісімен инертті газ атмосферасында кристалды қайта өсіру. Зоналық тазартылған калий хлор кристалының иондық өткізгіштігін өлшеу нәтижелері поливалентті иондар концентрациясы 10-ның минус 8 дәрежесі малярлық үлестен артық еместігін көрсетті. Еркін және өздігінен қармалған экситондардың люминесценциялық қасиеттерін және де радиациялық ақаулар түзілу процесін зерттеуде сілтілгалоидты кристалдар тазалығына өте жоғары талаптар қойылады. Барлық кристалдар Эстониялық Тарту университетінің физика институтында жоғарыда аталып кеткен кешенді әдістеменің негізінде өсірілген. Бұл кешен негізгі қоспалық иондар құрамын 10-ның минус 6 дәрежесі мен 10-ның минус 8 дәрежесі аралығындағы малярлық үлесіне, яғни 10-ның 16 дәрежесі мен 10-ның 14 дәрежесі сантиметр минус 3 дәрежесіне дейін азайтуға мүмкіндік береді. Зерттеу нысаны ретінде калий хлор, калий бром, калий йод кристалдары қолданылған. Калий бром кристалы толығырақ көрсетілген әдістеме бойынша өсірілді. Бастапқы шикізат ретінде әсіресе таза тұз түрлері қолданылды. Бұл тұздар 10-ның минус 7 дәрежесі малярлық үлеске дейін өндірістік әдістермен ауыр және өтпелі металдар қосылыстарынан тазартылған. Бірақ 10-ның минус 4, 10-ның минус дәрежесі аралығында малярлық үлестегі гамол қоспаларынан және 10-ның минус 5 дәрежесінде малярлық үлестегі сілтілі жер метал қоспаларынан тазартылған. Калибромнан E минусты бөліп алу үшін тұз балқымасынан құрғақ газ тәрізді бром өткізілген. Калибром балқымасынан оттегі құрамдас қоспалар құрғақ бромдық сутегіден өткізу арқылы шығарылады. Натрий плюс және екі валентті металдардан тазарту зоналық әдіспен жүзеге асырылды. Арнайы тазартылған шикізат кварцтық ампулаларда 6 сантиметр сағат жылдамдықпен 60 реттік зоналық балқымадан өтті. Әлдеқайда мінсіз құрылым алу мақсатында кристалды қайта өсіру жүргізілмеді. Себебі қайта өсіру кезінде кристалды ластау қаупі болды. Біз қолданған калибром кристалындағы эквивалентті қоспалар 10-ның минус 8 дәрежесі малярлық үлестен асқан жоқ. Сонымен бірге Харшау, яғни ақш фирмасының калиот кристалында қолдандық. 4,2 кельвин жұтылудың негізгі аймағында қоздырылатын люминесценция спектр бойынша Тарту университетінің физика институтында өсірілген 10-ның минус 4 және 10-ның минус 5 дәрежесі аралығындағы малярлық үлеске жуық құрамда кездесетін натрий мөлшері
калиот кристалына ұқсас деп айтуға болады. Харшау фирмасының кристалдары органикалық қоспалардан құралады. Олар өз кезегінде люминесценция спектрінен жеңіл ажыратылатын жұқа сәулелендіру жолақтарына ие. Калий хлор және калий бром кристалдарының тазалық дәрежесін зерттеуге арналған тәжірибелер Гданьск университетінің эксперименталды физика институтында рентген құрылымдық анализ негізінде D2 Pfizer құралымен жүзеге асырылды. D2 Pfizer ультра ықшам ганиометр, рентгендік түтік, жоғары вольтты генератор, рентгендік шок түзуге арналған жүйе және жоғары жылдамдықтағы жартылай өткізгішті детектордан тұрады. Стандартты рентгендік түтік өзінің негізгі қуатының 6-дан 1 бөлігін жұмсайды. Сулы салқындату жүйесімен жабдықталған. Дифрактометр айналмалы тоқ желісіне қосылады. Рентген құрылымдық талдау яғни мына қарап тұрсаң сол жағымыздағы сұлба бойынша орындалады. Бұл сұлба бізде рентген құрылымдық талдау өткізу сұлбасы. Рентгендік дифракция бойынша поликристалдық материалда орындалатын тәжірибелерде рентгендік сәулелену шоғы кристаллиттерде үлгіні 2 тетті арнайы бағыттарда дифракциялайды. Максимумдардың дәл орналасуын анықтау мақсатында 2 тетті нүктелік детектор алдына жіңішке саңылау орнатылады. Және де мен сипаттамалары төменде берілген, назар аударып қараламыздар. Рентген құрылымдық талдау нәтижелері не төмендегі суретте көрсетілген. Бұл сурет бізде D2 Pfizer-де алынған рентген құрылымдық талдау бойынша калий-бром кристалының дифрактограммасы. Және де мына жерде калибром кристалының құрылымдық талдау нәтижесі көрсетілген. Ал мына суретте D2 Pfizer-де алынған рентген құрылымдық талдау бойынша калихлор кристалының дифрактограммасы көрсетілген. Соған сәйкес калихлор кристалының құрылымдық анализ нәтижесі көрсетілген. Калихлор және калибром кристалдарының дифракциялық талдау нәтижелері ISDD бағдарламасының базасында тұрған паспорттық мәліметтермен салыстырылды. Бастапқы мәндерден ауытқу дәрежесі 0,15% құрайды. Бұл кристалдың тазалығының индикаторы болып табылады және осы үлгімен өлшеу жүргізудің қолайлы мәні болып саналады. Бұл жазықтықтардың құрылымдық талдауларының нәтижелері туралы мәліметтер материалтануда көрсетілген қасиеттері бар жаңа материалды жасау үшін, сондай ақ радиация әрекетінің негізінде сілтілік алойтты материалдардың сипаттамаларын бақылау үшін пайдалы болуы мүмкін. Көптеген эксперименттер кристалдардың симметриясын бір өсті деформациямен азайтқан кезде тұрақты тор түйіндерінде эсетондарды өздігінен қармау процесі тиімді түрде жүргізілгенін көрсетеді. Сонымен қатар, тордағы қоспалар кедергі болып табылмайды, себебі төменгі температуралық бірөсті деформация еркін жүру жолы қысқаруынан өздігінен қармалуға дейін әкеледі, және нәтижесінде қоспаға жетпейді. Бұл әсіресе эксетондардың еркін жолы бірнеше мың тұрақты торға жеткен кристалдарда ерекше көрінеді. Яғни мысалы калиотта 2000 аддегі 4,12 келген кезінде. Яғни кристалдардың люминесценция сипаттамаларының барлығы ауданы 6-6 мм квадрат және қалыңдығы 1-1,5 мм болатын тақталарда жүргізілді. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылау сұрақтарына тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз, сіздің кристалдарыңыздың тазалығы қандай? Екінші сұрағымыз, кристалдар қандай әдістермен өсірілген? Үшінші сұрағымыз, кристалдарды алдын ала тазалау қандай болды? Және төртінші, тазалаудан кейін сіз кристалды алсаңыз, оны не үшін қайта өсіру керек? Және де бесінші сұрағымыз, өсірілген кристалдардың өлшемдері қандай? Және де бүгінгі дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер тізімі көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Осымен дәрісіміз аяқталды.